Армысыздар, қадырлы көрермендер, бүгін біз қуғындағы саясаткер Мұхтар Әбіләзовтің жары Алма Шалабаеваның үстінен қозғалған іс жөнінде әңгіме өрбітпекпіз. Бүгінгі студиямыздың қонағы саясаткер, заңгер Маржан Асфандиярова. Қош келдіңіз, Маржан апай. Маржан апай, біз осы уақытқа дейін көптеген саясаткерлердің, қоғам қайраткерлердің соттарына куә болдық, бірақ осы тәуелсіздік алған жылдардың ішінде президенттің оппонентінің әйелінің үстіне қозғалған қылмыстық істі бірінші рет көріп отырмыз. Саясаткер ретінде, заңгер ретінде осыны жалпы қалай түсіндіріп берер едіңіз? Жалпы бұл өте қиын, жайсыз тақырып. Шында да бұл бұрын Қазақстанның тарихында болмаған жағдай. Мынау билік өзінің әрсіздігін мен әрсіздігін көрсеткені ғой енді. Мына Мұхтарға шамалары келмей, неше елдің полициясы, неше елдің сотын бәрін сатып алмақ болып, бәрі әрекеттерін жасап, Астанадан неше түрлі чиновниктерді жіберіп, ештеңе жасай алмағандықтан осындай жағдайға келіп отыр. Президент Назарбаев өзіне қарсы пікір айтқан, өзіне қарсы ашық күресіп жүрген адамдарменен санасқысы келсе, есептескісі келсе, оларды жауапқа тартқысы келсе, онда шында да ер азамат ретінде жекпе-жек шығу керек қой. Онда шында да ер азамат ретінде қолында барлық мүмкіндік бар, ер адамдармен анықтау керек. Қазір болып жатқан жағдайды. Бұған енді кішкентай баланың әйелінің қандай қатысы бар? Мұхтар Әбіләзов менің отбасымды тікелей Назарбаевтың тапсырмасыменен депортациялады деген мәлімдеме жасады. Біз білеміз, президент отбасында да әке мен баланың айырылысуы болды. Соны ескере отырып, бұл қаншалықты шындыққа жанасады деген сұрақ туады. Енді сөздің жаңағы астарын түсініп отырмын, бірақ бұл әрине президенттің өзінің тікелей тапсырмасы деп ойлаймын. Және қасындағы жүрген жендеттер қайткен күнде де біз оны әкелеміз, қайткен күнде де біз табамыз, қайткен күнде де жазалаймыз деп уәде беріп қойған ғой. Сондықтан да бұлар барлық әрекеттерін, барлық күшін жұмсауда. Енді президентті шында да мына президент үшін қазір Назарбаев үшін ешқандай принцип, қағида, ешқандай қағида, ешқандай принцип, ешқандай адамгершілік қалмады. Тек қана сол өзінің билігін сақтап қалу, өзінің бір биікте отырған сондай бір мәртебелі патшағып көрсеткісі келеді. Ал шын мәнісінде осындай әрекетпен бұл мүлдем өзінің бір соңғы абыройынан, соңғы несінен, соңғы адами келбетінен айырылып отыр деп айта аламын мен. Баспасөз беттерінде 6 жасар Алуаның балалар үйіне тәрбиеленетіні әбден мүмкін, анасы сотталады деген ақпарат тарады. Сіздіңше бұл мүмкін бе? Қазақстанда 37-ші жыл қайталанып жатыр деп айтып жатырмыз ғой. Шын мәнінде де солай. Сол бір қиын жылдарда, қуғын сүргін жылдарында өзіндік бір ұстанымы бар адамдарды, тіпті жазықсыз адамдарды жаңағыдай Калымаға, Магаданға, басқа жерлерге айдап кеткен, ату жазасын орындаған, сонда солармен қоса жаңағы әйелдерін, балаларын алып кеткен. Қазір тура міне тәуелсіз деген тырнақшан ішінде тәуелсіз Қазақстанда осы жағдай қайталанып жатыр. Алуаның әкесі де тірі, аман болсын, анасы да бар, аталары, апалары бар, туған туысқандары бар, ешқандай балалар үйіне беру деген ешқандай мүмкіндік, ешқандай заңды мүмкіндік жоқ. Сондықтан бұл баланы енді біз қоғам болып қорғауға алуымыз керек, қоғам болып араша түсуіміз керек, бұндайды болдырмауымыз керек. Ол мысалы қазір жақында ғана шыққан ақпарат, жаңағы анасының солында құжаттары дұрыс болып шықты да, сонда яғни Италиядағы 29 мамыр күні болған шабуыл заңсыз болып шықты. Демократиясы дамыған Европадағы үлкен мемлекеттердің бірі Италияда осындай жағдайдың болуы бұл нені білдіреді? Бұл алдын ала жоспарланған жұмыс бәлде?
Әрине, бұл алдын ала жоспарланған, және тағы да біз батысқа көп еліктей бермеуіміз керек. Батыста да ешқандай бір үндідегі бір қасиетті сер емес, оны қозғауға тиісуге болмайтын. Батыста да заңбұзушылық болады, батыста да көптеген жаңағы заңды белден басудың көріністерін байқаймыз. Енді дәл қазір осы Италияда болған жағдайды Қазақстанның ұйымдастырып отырғаны анық. Қазақстан енді бекер емес қой, қайта-қайта чиновниктерін жіберіп, сосын Алуаның өзі де жазыпты ғой, ана жіберген самолеті бір арнайы Астанадан үлкен самолет жіберіп, оның бәрі енді Италияның қолынан келмейді ғой. Ол Италияға оның керегіне, мысалы. Жүр миллиондағы халықтың ішіне сол бір қазақтың кішкентай келіншегін қызыменен алып еліне қайтару деген. Әрине, ол Қазақстан ұйымдастырып отыр. Сізде анасыз, әйелсіз, жалпы осындай бір қиын сәтте Алмаға не тілейсіз? Қандай тілек айтар едіңіз? Енді Алмаға, Алманы Астанада Мұхтардың үстінен жоғарғы сот жүріп жатқан кезде көрдік. Өте сүйкімді, сондай нәзік адам. Енді бастарына сондай үлкен қиындықтар түсті. Және біз тек қана Алуаны айтып отырмыз, басқа да балалар бар. Бала ол кішкентай болса да, үлкен болса да, ананың жүрегі бала үшін әрқашан ауырады, әрқашан уайымдайды. Сондықтан сол Алма қазір өзін сол балалар үшін сақтау керек. Сол жолдасу үшін керек. Нақты тірек болу үшін, ол үшін бәріне денсаулық керек. Ешқандай мына қиындықтардың бәрінен сол шыдап өтіп түбінде жеңісті болады деп үміттенемін, мен сенемін. Тілектеспіз балаларына, Алмаға, бәріне де. Уақыт бөліп біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Амандықты жолғайық. Жақсы, рахмет сіздерге де.